Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгін Қазақстан тарих пәнінен өтетін сабақтың тақырыбы Алаш қозғалысы және қазақ ұлттық идеясы. Дәптерімізді ашып, бүгінгі сабақтың тақырыбын жазып алыңыздар. Зерттеу сұрағы: неліктен Алаш партиясы халық қолдауына ие болды? Сабақтың мақсаты: қазақ зиялыларының қоғамдағы рөлі мен қызметін сипаттау, Алаш партиясының ұлттық мемлекеттілік жаңғыртудағы саясатын талдау, ұлттық баспасөздің қоғамдық саяси сананы оятудағы рөлін бағалау. Ең алдымен оқушылар білімін сайтын пайдаланып, Алаш қозғалысы және қазақ ұлттық идеясына байланысты бейне материал көретін боласыздар. Алаш қозғалысы туралы не білесің? Оның мақсаты қандай? Алаш партиясының жетекшілері кімдер? Алаш партиясы өз бағдарламалары мен ой-пікірлерін халыққа қалай жеткізген? Қарапайым халық арасында Алаш партиясының орны қандай болды? Кеңес үкіметі Алаш ордалықтарымен қандай қарым-қатынаста болды? Алаш қозғалысының тарихи маңызы қандай? Осы сұрақтарға жауап беруге тырысайық. Алаш қозғалысы туралы не білесің? Оның мақсаты қандай? 20-шы ғасырдың басы ел тарихында қоғамдық саяси оқиғаларға толы болды. Соның бірі қазақ халқын біріктіру мен болашақта мемлекеттілікті қалпына келтіруді мақсат еткен Алаш қозғалысының пайда болуы. Орынборда өткен 1917 жылғы 1-ші жалпы қазақ съезінде Алаш партиясы құрылды. Партияның мақсаты қазақ халқының ұлттық мемлекетін қайта қалпына келтіру болды. Алаш партиясының жетекшілері кімдер? Партияның жетекшісі болып Әлихан Бөкейханов сайланды. Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатұлы, тағы басқа қазақтың ең таңдаулы зиялы өкілдері осы партияда топтасты. Алаш зиялылары қазақ халқын отарлық езгіден құтқару ұранымен бірікті. 1917 жылдың 1997 Орынборда өткен 2-ші жалпы қазақ съезі қазақтардың саяси өмірінде ерекше орын алады. Бұл съезде Алаш партиясының бағдарламасымен бірге ұлттық мемлекет идеясы ұсынылды. Алаш партиясы өз үндеуін халыққа қалай жеткізді? 2-ші жалпы қазақ съезінде Алаш орда үкіметінің құрылғаны жарияланды. Алаш орда үкіметінің өз баспасөз орталығы болды. Ол қазақ газеті еді. 1917 жылы Алаш партиясының бағдарламасы осы қазақ газетінде жарияланған болатын. Қарапайым халық арасында Алаш партиясының орны қандай болды? Алаш партиясы сол кездегі беделді партияның бірі болды. Мәселен, 1917 жылдың қараша айында өткен құрылтай жиналысында Алаш партиясы көпшілік дауысқа ие болып, 48 депутаттық орынды иеленді. Осы жылдың қазан айында Алаш партиясы атынан құрылтай жиналысына Торғай, Ақмола, Семей, Орал, Жетісу облыстарынан және Бөкей ордасынан бірнеше тізім бойынша депутаттар сайланды. Олардың арасында Алаштың барлық дерлік қайраткерлері болды. Кеңес үкіметі Алаш ордалықтарымен қандай қарым-қатынаста болды? 1918 жылы 25 қарашада Семей қаласында шыққан Сарыарқа басылымында Алаш ордалықтар жайлы келесідей дерек келтірілген. Алаш облыстарын қазіргі бүліншілікпен қорғау мақсатымен уақытша ұлттық кеңес құрылсын. Мұның аты Алаш орда болсын. Алаш автономиясының үкіметі Алаш орданың төрағасы етіп Әлихан Бөкейхановты сайлады. Алайда Алаш зиялыларының тәуелсіздікке талпынысы кеңес үкіметі тарапынан қарсылыққа ұшырады. 1920-1930 жылдары ұлт қайраткерлері қудаланып, жазаға тартылды. Алаш қозғалысының тарихи маңызы қандай болды? Сонымен Алаш қозғалысы 20-шы ғасырдың басындағы қазақ жерінің барлық өңірін қамтыған ұлт азаттық қозғалыс болды. Қозғалыс нәтижесінде қазақ зиялыларының бірнеше толқыны қалыптасты. Алаш зиялыларының қазақ даласында ұлттық идеяны негіздегені жөнінде тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев өзінің тарих толқынында кітабының Алаш мұрасы және осы заманатты тарауында 20-шы ғасырдың басында ұлттық бірлікті нығайту идеясын алға тартқан
рухани зерделі игі жақсылар қазақтың ұлттық идеясын жасау міндетін өз мойнына алды деп көрсеткен болатын. Алаш партиясы сол кездің өзінде өз алдына жеке мемлекет болып, өркениетке жететін қазақ мемлекетін құруды аңсады. Қазіргі мемлекеттілігіміздің негізінде алаш идеясы қазақтың ұлттық бірлігі ойы қамтылған. Оқушылар, біз бейне материалды көріп аяқтадық. Ал енді қысқаша конспектті оқыңыздар. Оқушылар, конспектті оқып болсаңыздар, тапсырма орындайық. Бірінші тапсырма. Алаш партиясы қашан және қай қалада құрылды? Орынбор қаласы 1917 жылы шілде, Семей қаласы 1918 жылы шілде, Ақмола қаласы 1916 жылы шілде. Біреуін ғана таңдап қоясыздар. Алаш Орда үкіметінің төрағасы мен баспасөз органының атауын тап. Екіншіде Ахмет Байтұрсынұлы, Әлихан Бөкейханов, Біржақып Дулатов. Төрағасы кім болды? Үшіншіде баспасөз қалай аталды? Дала уәлиеті, азаттық немесе қазақ? Бірінші тапсырмамызды орындап болса, екінші тапсырмамызды орындайық. Екінші тапсырма, бірінші жалпы қазақ съезіне қатысты ақпаратты кластерге орналастыру керексіздер. Оқушылар сізге не керекті сөздер берілген, осы керекті сөздерді пайдаланып қоясыздар кластерге. Оқушылар тапсырманы орындап болсақ, бүгінгі біздің сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.